Нұрсұлтан Назарбаев 2014 жылғы «Қазақстан жолы 2050 – бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ» атты Қазақстан халқына жолдауында тұңғыш рет «Мәңгілік ел» деп аталатын отандық тарихтағы мүлдем жаңа тұжырымдаманы баяндап негіздеді. «Мәңгілік ел» патриоттық актісі 2016 жылы өткен Қазақстан халқы ассамблеясының 24-ші сессиясында қабылданды. Онда жеті мызғымас негіз анықталды. Олардың біріншісі – мәңгілік ел, бұл тәуелсіздік және Астана. 1991 жылдың 16 желтоқсаны дәл осы күннен бастап Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заң қабылданған. Сәттен бастап Қазақстан тарихындағы жаңа кезең тәуелсіздік дәуірі басталды. Оның алдында маңызды оқиға болды. 1991 жылғы 1 желтоқсанда Қазақстан президентінің алғашқы бүкіл халықтық сайлауы өтті. Сайлау баламасыз болды. Жалғыз кандидат Нұрсұлтан Назарбаев сайлаушылардың 88,2% қатысуымен 98,178% дауыспен жеңіске жетті. Тәуелсіз Қазақстан әлем картасында нақты белгіленген шекаралармен тәуелсіз мемлекетке қажетті басқару құрылымдарын жасап, өз армиясына ие болып, барлық мемлекеттік рәміздерді бекітті. 1991 жылы Қазақстан Республикасы президентінің мемлекет иелігінен алу мен жекешелендірудің ұлттық бағдарламасы туралы жарлығы негізінде жекешелендіру бойынша алғашқы қадамдар қабылданды. Мемлекеттік мүлікті жеке меншікке беру 3 кезеңіне өтті және 2013 жылы аяқталды. Қазақстан жетекші халықаралық ұйымдардың Біріккен ұлттар ұйымы, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, тәуелсіз мемлекеттер достастығы, Еуразия экономикалық қоғамдастығы, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы және де басқа мемлекетаралық бірлестіктердің мүшесі болды. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстан әлемнің 180 мемлекетімен дипломатиялық қатынастар орнатты. 1993 жылғы 15 қарашада айналымға ұлттық валюта теңге енгізілді. Осылайша ел егемендігін ұғайтуда маңызды экономикалық қадам жасалды. 1993 жылғы 28 қаңтарда Қазақстан Республикасының алғашқы конституциясы қабылданды. Қазақ 2 жылдан кейін 30 тамызда референдумда жаңа конституция қабылданды. 1994 жылғы 6 шілдеде Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесі Астананы Алматыдан Ақмолаға көшіру туралы шешім қабылдады. Ресми түрде Ақмола 1997 жылдың 10 желтоқсанында Астана болып жарияланды. 1998 жылы 6 мамырда Астана деп аталды. 13 жылдан кейін ол Нұрсұлтан деген жаңа атауға ие болды. 1999 жылы Қазақстан астанасы әлемдік деңгейде танылды. Қала ЮНЕСКО-ның әлем марапатына ие болды. Бұл марапат әлеуметтік, экономикалық, саяси және мәдени дамуда қысқа мерзімде үлкен нәтижелерге қол жеткізген жер шарының жаңа қалаларына беріледі. Бүгінде Қазақстанның елордасы бұл жай әкімшілік орталық емес, ол еліміздің тәуелсіздігі мен дамуының нышаны. Қала халықаралық саяси және мәдени оқиғалардың алаңына айналды. 2003 жылдан бастап Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съездері өтуде. Соңғысы 2018 жылы өтті. Бұл мәдениеттер мен өркениеттер сұхбатының жаһандық процесін дамытуда маңызды мәні бар дінаралық сұхбат алаңы. Астанада өткен ең ауқымды саяси іс-шаралардың бірі 2010 жылы өткен Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының саммиті болды. Оған 28 мемлекет басшысы қатысты. 2011 жылы Астана мен Алматыда 7-ші қысқы Азия ойындары өтті. Қазақстан 70 медаль жеңіп алды, оның ішінде 32 алтын. Қазақстан Экспо халықаралық мамандандырылған көрмесін өткізген тәуелсіз мемлекеттер достастығының алғашқы елі болды. Оның ашылуы 2017 жылы Астанада өтті. Оған 115 мемлекет пен 22 халықаралық ұйым қатысты. Көрмеге 4 миллионға жуық адам қатысты. 2012 жылы Қазақстан дүниежүзілік экономикалық форумның жаһандық есебінде әлемнің бәсекеге қабілетті 50 елінің қатарына енді.